Көкшетаулық делегаттар демократиялық күштердің жиынына дер кезінде жетті. Алматыдағы бұл басқосуға үлгергендерін сәттілікке балайды. Себебі апта бойы оларды қаржы полициясы шақырып, бармауларын сұраған. Жиын Әбләзовтің қаржысына өтеді. Барған жағдайда экс-банкердің қылмыстық жолмен тапқан қаржысын легализация жасауға көмектескен болып шығасыңдар деген. Бүгінгі жиын митинг, я болмаса наразылық акциясы емес, бар жоғы әрі өңірден жиналған қоғам белсенділері елдегі әлеуметтік әрі саяси мәселелерді талқыламақ дейді ұйымдастырушылар. Биліктің Әбләзовтан қорқатыны соншалықты, қоғамдағы әрбір қарсылыққа Әбләзовтың қатысы бар деп ойлайды, солай топшылайды. Жиынға келгендер бір сағат бойы бір жерге бас қосалмады, олардың әрбір қадамы аңдулы болды. Қоғам белсенділер отырған автобус күштік құрылымдардың назарынан тыс қалмады. Бастапқыда ұйымдастырушылар жиынды ғимарат ішінде өткізуді жоспарлаған, алайда соңғы сәтте барлық келісімдер бұзылыпты. Алдын-ала келіскен ғимараттарымыздың бәрі бас тартты. Төрт жерден келіскен болатынбыз. Оның ішінде өзімізбен бұрын байланыста жүрген, бізді қолдайтын, сенімді деген партнерларымыз былайша айтқанда, ештеңеге алаңдамаңыздар, бәрі дұрыс болады дегендерді өздері бас тартты. Осылайша елдегі демократиялық күштердің жиыны күн астында өтті. Өңірден келгендер сөзден гөрі нақты іске көшу керектігін алға тартып, жаңа ұйымның тұсауын кесу керектігін де айтты. Мы все разных стран приехали. У нас должно быть ядро. Мы не должны по одиночке где-то там кричать. У нас ядро должен быть, политсовет должен быть, председатель должен быть. Жалпы бүгінгі жиында тарифтердің қымбаттауы, жер мәселесі мен зейнетке шығатын жастың ұлғайғаны сөз болды. Бұл мәселе барлық партияларға тұтас қоғамға ортақ мәселе болғандықтан ортақ талапта болу керек дейді қоғам қайраткерлері. Билік халықпен санасуы керек, бұл ең басты талап. Егер біз осы талап төңірегінде бас қоссақ, біз қандай да бір нәтижеге қол жеткіземіз. Жиынның басты ұйымдастырушылары Марат Жанзақов пен Болат Әбілевтер болған жоқ. Олар қаржы полициясынан шақырту алды. Аулада өткен бас қосу соңы резолюция қабылдаумен аяқталды. Онда саяси репрессияны тоқтату, Байқоңырда зымыран шыруды доғару, саяси тұтқындардың ісін қайта қарап шығу талап етілген.